қаламыздағы номер 2 облыстық олимпиадалық резервтегі мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінде Абай облысы дене шынықтыру және спорт бөлімінің ұйымдастыруымен көркем гимнастикадан республикалық ашық чемпионат өтті. Сайысқа Алматы, Павлодар, Астана қалаларынан, сонымен қатар Шығыс Қазақстан облысы және Абай облыстарынан жас гимнасттар қатысты. Бүгінгі мына ауқымды жарысқа осы қалалық дене шынықтыру және спорт бөлімінің ұйымдастыруымен өтіп жатқан жарыс бұл осы салауатты өмір салтын насихаттауда, осы көркем гимнастиканы қалада дамыту және осы Абай облысы бойынша дамыту бұл жарысқа өте ауқымды жарыс. Бұған республикамыздың бірнеше қалаларынан қатысушылар келіп жатыр. Атап айтсақ, Алматы қаласы, Өскемен, Павлодар қаласынан 200-ге жуық қатысушы олар қатысып отыр. Бұл негізгі мақсаты сол осы көркем гимнастиканы осы облысымызда, Абай облысында дамыту болып табылады. Және осы жарыстың қорытындысы бойынша қаламыздың осы дене шынықтыру және спорт бөлімінің марапаттау қағаздарымен және медальдармен марапатталатын болады. Бүгінгі шара осы Семей қаласы бойынша Абай облысының нөмір 2 балалар жасөспірімдер олимпиадалық резерв спорт мектебінде бүгінгі таңда көркем гимнастикадан ашық қалалық чемпионат өтуде. Жарысқа қаламыз, республикамыздан, осы Астана қаласынан, Алматы қаласынан, Павлодар қаласынан, Өскеменнен 180 спортшылар бүгінгі таңда біздің залда жиналып отыр. Енді жарысымыздың өткізу мақсаты көркем гимнастиканы халық арасында насихаттау, спорттық дәрежелерді орындау және мықты спортшыларды айқындау. Сайыстың өткізілуінің негізгі мақсаты көркем гимнастиканы, салауатты өмір салтын халық арасында насихаттау. Сайыс жеңімпаздары дене шынықтыру және спорт бөлімі ұсынған арнайы мадақтамалармен және сыйлықтармен марапатталды. Жасұлан Заманбек, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ6, телеарнасы.